Қызылорда облысының Қазалы ауданында бірнеше әлеуметтік нысан қолданысқа берілді. Олардың қатарында 250 орындық мектеп пен мәдениет үйі бар. Жаңа нысандардың пайдалануға берілуі аудандағы бірқатар мәселені шешуге жол ашты дейді мамандар. Әріптесім Нұрлан Жақыпбеков тарқатып айтады. Айтеке би кентіндегі 200-ден астам бала аудан орталығындағы мектепке қатынап оқитын. Оларды тасымалдау үшін арнайы автобус берілген. Дегенмен оқушылардың қауіпсіздігіне алаңдаған ата-аналар аудан мектеп салып беруді сұраған. Қысың күндер томып қалады. Жұмыста боласың, балаларымызды таксимен қатынататын едік. Енді мынау үйдің қасынан жақсы болды. Үйінің қасынан мектеп ашылғанына қуанған үш баланың анасы тек Айгерім ғана емес. 3-90-дан бастап бұл білім ұясына 268 бала қабылданды. Қазалы ауданында биыл тағы екі жайлы мектеп салынады. Оның бірі Жанғожа Батыр ауылынан, ал екіншісі Айтеке би кентінен бой көтереді. Аталған оқу ошақтары іске қосылғаннан кейін аудандағы үш ауысымда білім беретін және апатты мектептер мәселесі толық шешімін табады. Былтыр Қызылорда облысында 600 орынды мектеп пен 1850 оқушыға арналған 4 қосымша ғимарат салынды. Жайлы мектеп жобасы биыл да жалғасады дейді мамандар. Оның бір жағында 23 жылы 10 жайлы мектептің құрылысы басталды. Биыл 2024 жылы 11 жайлы мектептің құрылысы басталады. Қазалы ауданында бұған дейін мәдени көпшілік шараларды өткізу мен өнер үйірмелерінің жұмыс істеуіне мүмкіндік жоқ еді. Өйткені аудан орталығында тиісті талапқа сай мәдениет үйі болмады. Бұл мәселеде шешімін тауып, 600 көрерменге арналған залы бар жаңа ғимарат қолданысқа берілді. Үлкен шаралар өткізген, республикалық шаралар өткізгенімізде, басқа да конкурстар өткізгенімізде тарлық етіп халықтың көпшілігі сыртта тұратын. Немесе сырттағы жаңағы бейне құралдар арқылы тамашалайтын еді. Бұл әрине біз үшін үлкен сый болып тұр. Былтыр өңірде 4 клуб пен 2 орталық қолданысқа берілсе, биыл 13 мәдени ошақтың құрылысы жүргізіледі. Олардың басым бөлігі ауылдық елді мекендерден бой көтереді. Нұрлан Жақыпбеков, Нұржан Мұзарап, Шинайт Мұхаммед, Байділдаев, Қызылорда облысы, хабар.